Маңғыстауда қандаланың уы бей-берекет сатылып жатыр, салдарынан тұрғындар жапа шегуде. Мәселен, айналасы 5 жылда зиянкестің уынан 7 адам көз жұмды. Қайғылы оқиғалардың бәрінде де тұрғындар препараттарды базарлар мен сайттардан алған болып шықты. Мамандар еш кедергісіз ашық сатылып жатқан химиялық қоспалардың саудасына шектеу қоя алмаймыз деп отыр, өйткені ол үшін арнайы заң қажет. Айгөз Оралбайқызы зерттеп көрді. Базарда самсап тұрған препараттардың бағасы тарзан, әр кетсе 3000 теңге, бірақ ешқайсының құжаты жоқ. Дүкеншілер препараттардың арнайы жеткізілетінін айтады. Без запаха, адамға вообще зияны жоқ. Міне. Зиянкестерге қарсы о интернетте де толып тұр. Бағасы 2000 теңгеден басталады. Санаулы күнде жеткізіп береді. Ал жеке кәсіпкерлердің олауы одан әлде қайда қымбат. Екі бөлмелі үй қандала бар. Қаншаға олайсыз? У вас лицензия есть? Да, конечно. Жеке кәсіпкерлік стоп-плоп деп аталады. Сұрақысы сол, аймақта лицензиясы бар 26 мекеменің тізімінде жоқ. Дегенмен, қыруар қаржыға қызмет ұсынып отыр. Ал құзырлы орган қолданыстағы заңға сәйкес мұндай жеке кәсіпкерлердің жұмысын бақылай алмайды. Ешқандай бақылау жүргізе алмаймыз біз. Енді қайтадан лицензия беруінде мәселені шешу керек. Біз ол жерден де біз нақты мамандардың, мысалы, біз арнайы базаларын тексереміз, қандай дәрі-дәрмектер қолданатынын тексереміз. Нақты қадағалауда болады мысалы. Мәселе бағада. Тұрғындар арнайы рұқсаты бар мекемеге қыруар қаржы бергенше базардағы арзан препаратпен улағанды жөн санайды. Бұған дәлел облыста болған қайғылы оқиғалардың бәрінде препараттар ашық сауда көздерінен алынған. Екі рет жағдай болған, сонда бәрін базардан сатып алған. Соны мен түсінбеймін әлінгенен. Акиматта отырған, мында сөз бар. Неге соларды алып жағдайлар бар ғой, запрет жасауға. Неге соны запрет жасамайды? Базарға саттырмау керек, заң шығару керек. Бұл тұрғыда Денсаулық сақтау министрлігі дезинсекция және дератизация жұмыстарымен айналысатын мекемелерді лицензиялауды қайтадан қолға алмақ. Препараттарды қазіргі кезде егер тыйым салғанда бұл мәселені біздер басқа да мемлекеттік органдармен бірлесіп көтереміз. Әдейі бір заң керек болар. Жұмыс жасап жатырған мекемелерде бүгін лицензиялау жоқ. Бірақ түбі біз осы лицензияны енгіземіз деп жұмыс жасап жатырмыз. Заң күшіне еніп препараттардың саудасы қатаң қадағаланбаса, қайғылы оқиғалардың қайталанбасына кепіл жоқ. Таяуда ғана айналасы бір аптаның ішінде екі оқиға тіркеліп, 12 адам уланды. Бір отбасы екі бірдей баласынан айырылып қалды. Айгөз Оралбайқызы, Зілбай Нұрбай, Қазақстан ұлттық арнасы, Ақтау.